Алдағы 7 жылда мемлекеттік қызметтердің 90% проактивті негізде көрсетіледі. Қазірдің өзінде Қазақстан электрондық үкімет бойынша Біріккен Ұлттар Ұйымының рейтингінде онлайн қызмет көрсетуден 8-ші орында тұр. Бұл туралы стратегиялық бастамалар форумында Бағдат Мусин мәлім етті. Цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрінің сөзінше, әсіресе денсаулық сақтау саласын цифрландыруға ерекше көңіл бөлінеді. Все данные по человеку. Әр жеке тұлғаның деректерін талдау арқылы біз оған икемді сервистерді проактивті негізде ұсынатын боламыз. Мысалы, қазір бала дүниеге келсе, ата-анасын электрондық үкіметте түрлі құжаттарды толтыруға мәжбүрлемей-ақ, құттықтап балаға қандай есім қойдыңыз деген хабарлама жібереміз. Осының негізінде электронды туу туралы куәлік дайын болады. Яғни қағаз нұсқасын рәсімдеу енді міндетті емес.